Менің есімім Арман. Жоғарғы білімім, айналысатын хоббиім бар. Барлығы менің елгезектігімді, жауапкершілігімді және тапқырлығымды мақтайды. Бірақ кемшілігім, мен шыншыл адаммын. Оның несі кемшілік дейтін шығарсыздар. Мәселе мынада. Болт, бұл көлік мен алмайды. Аламын. Солай ма? Шынымды айтсам, бұл көлікті алмағаның жөн. Неге? Себебі, бұл көлік сіз үшін тым қымбат. Сонда сен немене? Менің ақшам жетпейді деп ойлағаның ба? Бұл сорпан шіпек қойыңыз. Дайындалғанда екі күн болды. Саңырақ олақтар тұздалған, және де тұрып қалған. Динара, сен маған қатты ұнайсың. Мен сені шынымен де сүйем. Өтірік. Шын айтам. Менің кемшілігім, аса байқала бермейтін жұмыс таққым келеді. Пәтер ақынаға шын төлейсің? Шынымды айтсам, білмеймін. Мені жұмыстан шығар жіберді. Құттықтаймын. Заттарың жина. Жарайды. Қазір. Қош келіңіз. Балам, айтып жіберші, Төлеевіні қайдан табам? Ішке кірсеңіз, анықтама сөйлі бар сол жерде. Айналайының өзі осында жұмыс істейді. Аты Ай сұлу. Өзі сондай сымбаты сұлу қыз. Бұл жердегілердің бәрі сұлу. Мысалы мен іздеп келгенде, Бақтыбек деген сұлу жігітті қай жерден тапса болады деп келеді. Ішке кіріңіз, сізді іште айтып. Қандай қырсық жігітсің. Поняли? Зал ожидания, пожалуйста, пойдите. Всего доброго. Сәлеметсіз бе? Сізге қандай көмек көрсете аламын? Жоқ. Өзім жөнін табам. С вами все хорошо? Ой, помоги, доченька. Голова кружится. Ой. Ой, как вас много. Вы здесь по какому вопросу? Я ищу племянницу. Тулеева Айсулу. Хожу, никак не могу найти. Айсулу, говорите. Ага. Пойдемте, я вас к ней провожу. Как хотите. Ой, Айналаин. Айсулу, ой, айналайын, қалың қалай? Сәлеметсіз бе, жақсы? Ой, жаным сол, мына ұсаған. Әріптестеріңе ауыз тигіз. Қалған өзім жей саларсың. Назгүл апай, сіз мұнда не істеп жүрсіз? Не істеп жүрсің дейді? Мен саған айтып едім ғой. Төл құжаттарының бәрін ауыстыруым керек деп, сондықтан сенің көмегің керек. Кезекте тұрғанымды жек көрем. Өмір бойы кезекте тұрып келатырым, айналайын. Енді көмектесші бер осы жолы. Міне мына жерде кеңесшіден талон аласыз. Ал енді талоны алғаннан кейін кезекке тұрамын ба? Назгүл апай, алдымен алыңызшы. Содан кейін кезектің қалай тез өткенін көресіз. Кезек күтпейтін талондарым болмай ма? Өкініш көрер жоқ. Амансың ба, айналайын? Саламатсыз ба. Төл құжат ауыстыратын талон бере алмыш. Некеңіз апай?
мұраны не істейді? Енді ана жерге қарыңыз. Өйімнау мен не бұрым қой? Мен сізге айттым қой. Енді біз 10-ші стөлге барамыз. Жағыз. Назгүл апай, ескі төрік жатымызды мұнда өткізес. Сонымен болды ма? Алдымен қол қойас, сосын болды. Түсінбедім, сонда қалай. Сен сіз ағу шаруаларымды бітір алам ба? Дәрине. Керемет. Жаңа төрік жатын қашан алам? 7 жұмыс күнінген алағас. Басқа сұрақтарыңыз болмаса, мен бара берейін. Жоға айналайын. Сау болыңыз. Сау бол. Айсулу, я не понимаю, твоя тетя потратила битый час на то, чтобы найти тебя. Хотя могла просто сдать удостоверение. Почему ты ей ничего не рассказала? Ну, она бы обиделась на меня. Подумала бы, что помогать не хочу. Алдызда. Сказ хаварамызда? Так, да, ақшан жоқ па? Енді жала қалғанша бір 500 теңге беретіңдер. Бақтыбек, айлықты кеше ғана берді ғой. Қой. Демек, мен бар жалақымды бірақ түнде құртып бастаған. Сәлет бересіңдер ма, 500 теңге? Немен балықтың еші шыға ма сендерді? Балық? Балық, балық. Шынмен де сезіле ме? Сезілмеген деші, мүмкіп тұрға әдің бөдей. Жанна мәдей қызы сезсе, ай, оңдырмайды. Оны сен сізде білеміз. Сонымен, қайдан шықты балық? Әлде әлікпен бірге барып балға оладыңдар ма? Тоны Айсулудың туыстары алып келді, сыйлық ретінде. Туысқаның тұғырққа тұққан екен онда Айсулу. Бақтыбек, 500 теңгең алды, бара бер. Ақшада еш жоқ. Жәрет, көріскенше, балықтар. Айсулу, балықтан тезірек құтылу керек. Енді оны қазір қайда барамыз? Мүмкін, ана Бақтыбектің стөлінің астына тығып қойсақ қайтеді? Сосын оны жұмыстан шығарып жерсе, 500 теңгемді көрмейтін болады. Мынау өткен айдағы айыптылардың тізімі. Жанна мәдей қызы, маған айып бұл салғанды қашан қоясыз? Кешіккенді қойған кезде. Қалай болғанда да мен бастық болып. Мынандай айып бұл мен бастық болып ұзақ отырмайсыз ау деп қорқам. Балық басынан шырейді. Тіліңізге теріскен шықсын. Тіліме теріскен? Біз халқымызға қызмет көрсетеміз. Біз барынша жетістіктерге қол жеткізуге тырысамыз. Біз жас мамандарға үлгіміз. Біз тығырыққа тірелгендерге жарық сәулеміз. Біз бір жұтым саф ауамыз. Біз біле білсеміз... Жанна тай! Жанна мәдей қызы, мен бәрін де түсіндім. Әсірелеп сөйлегеніңіз жетер. Мен енді кешікпейім деп сөз берем. Сонда жаңарысыздың балығыңыз да, оның басы да, менің басында шірмейтін болады. Ештеңе де қалмады. Жұмысымда, баспанамда жоқ. Бар болғаны жалғыз мына қызыл шабадан. Ол әрдайым менің жанымда, және мені ылғи да сақтап қалады.
енді мен оны сақтап қалам. Енді болған сияқты. Жоқ, бәрібір де шығып тұр. Онда бұдан құтылу керек. Қалай? Мен білесің бе, осы бір жерден күрек көргем. Оксана, көріп таста дейсің бе? Иә. Біреу көріп қойсашы. Онда далаға лақтыра салайық? Жоқ, менде бір ой бар. Сәлем, қыздар. Мені институттан жібербет? Жұмысқа орналасу жөнде кімге жолықсы болады? Мұнда балықтың есі бұрқырап тұр ғой. Кір. Балық? Қақталған? Кешіріңіз, сіз кім боласыз? Менің аты жөнім Арман Ілесов. Жоғарғы оқу орнынан жолдамамен келдім. Сіздермен бірге халыққа қызмет көрсету орталығында жұмыс істегім келеді. Қыздар, мен түсінбедім. Мына жігіт қайдан жүр? Бұл жерге бөгде адамның кіруіне рұқсат жоқ. Неге үндемейсіңдер? Балғы несі? Сонда сендерден балықтың есі шығып тұр ма? Қыздар, мен сендерге қанша айтамын. Біздің ғимарат жайлылықтың мекені болуы шарт. Сенен де, менен де, Айсылу сенен де. Тіпті Серік Ахметұлынан да Раушан гүлдің есі аңқуы тиіс. Біздің ғимаратта халық өзін өте жайлы сезіну керек. Ал қақталған балықтың есінен осыны байқай аламыз ба? Жоқ, байқай алмаймыз. Жаным, Мәдиқызы, негізі біздің ешқандай... Оксана, мен Айсылумен сөйлесіп тұрмын. Қазір сағанда кезек келеді. Балық қайдан келді? Жанна Мәдиқызы, сіз енді бізді жұмыстан босатасыз ба? Сендер менің ережелерімді білесіңдер. Кешіріңіз, бұған қыздардың ешқандай қатысы жоқ. Бұл менің балығым. Міне, тағы да жұмысқа тұрмай жатып, мені босатып жіберді. Сіздер сұрайтын шығарсыздар, неге өтірік айттым деп. Оған жауабым дайын. Мұна сүйкімді қыздарды жұмыстан шығармасы, әділі сол болар еді. Ал қалғаны маңызды емес. Бәрі түсінікті. Шабадан, вокзалда сатылатын балық. Балықты тезірек алыңызда босатыңыз кеңсені. Жарай, мен бірақ түйіндемемді қалдап кетсем ба деп ем? Оған өзіңіздің балығыңызды ораңызды. Тезірек кетіңіз бұл жерден. Түсінікті. Кешіріңіз. Асында не болсын? Бақтыбек, сен макарон не екен білесің бе? Ол тұнып тұрған көмір су ғой. Ал ағзаға ауыз керек. Қателетші. Сен де қатырасын, е? Онда еттен көрі соя көп. Түсінесің оған глутамат натриясын қосады. Соны сенің дәмсезгіш рецепторлерің жұмыс істей бастайды да, соның әсерінен саған дәмді болып көрінеді. Не ғой? Жора. Сен натурмен дәрігер болсаң қолды, не істе берсің бұнда? Менде гемофобия. Болды айтпа қойшы.
Кан. Мен каннан қорқам. Болды енді, талақ шеш адам сап. Мен саған ауызым көпіріп түсіндіріп жатсам. Тұрсынбек, сен қырық қабаттың екі безіне қандай зиян екен? Жора. Әкеш бір түстейм. Өзің сұрып алып шы. Рахмет. Асындайын досын, екі безіне сәлем. Дет ол. Арман, тоқтаңыз. Арман. Е, міне сіздің балығыңыз. Түгел аман сау. Жоқ, не дегеніңіз? Балықты өзіңізге қалдырай берсеңіз де болады. Сіз бізді құтқарып қалдыңыз. Тосын сый. Рахмет. Танысқаныма қуаныштымын, сау болыңыз. Арман, кешіріңіз бізді. Айтайын дегенім, сіз ғаламтормен қалайсыз? Жақсы. Ежелден дос біздеуге де болады. Онда сіз біздің сайтқа кіріп, электронды үкімет порталын тауып, тест сұрақтарына жауап берсеңіз, бізге тезірек жұмысқа тұралатын едіңіз. Керемет. Мен дәл солай жасайым. Кездескенше онда. Кездескенше. Айсұлу. Айсұлу. Сау болыңыз. Кездескенше, Айсұлу. Сен әйгез бе емессің бе? Жоқ. Не болды? Жай, осына біреу тұратын. Түнде бөлмеге кіріп, әйелім төсегіне жататын. Мен оны тезем деп жаздым. Мен өз ісінің шеберімін. А, сіз дәрігерсіз ба? Ие. Сынықшымын. Тек мен сынған қолды салмаймын. Керісінше, мен оны сындырамын. Дәретхана әне. Электропеш ас бөлмеде. Со жақтан шәйнекті табарсын. Қол жуғыш қайда? Қол жуғыш міне. Шелекке су толтырма. Әр жұма сайын монша. Жарайды. Бұл жерде Wi-Fi бар ма? Әрине бар. Ғаламторды пайдалатындар көп. Құпия сөзін айтасыз ба? Жоқ. Неге? Құпия. Жарығышын өзің төлейсің. Сондықтан жарықты үнемде. Түсіндім. Бопты, қош келіпсің. Екеуіміздің жолымыз болды. Иә. Ана жігіт болмағанда біздің жағдайымыз қиын болатын еді. Сол жігіт саған ұнап қалды ғой деймін, иә? Жоға қайдағын айтпаш. Ой, не болды соншама, Айсұлу? Ұнатып қалғаныңды мойындасаңшы. Мүмкін. Осындай батыл жігітті кім жек көрсін? Қой, құрбым. Оны ұмытқаның жөн. Сол жігітпен үш қайнасаң сорпан қосылмайды. Неге? Енді қарасаңшы өзің. Жігіт сыйқы жоқ. Мен оған портал арқылы жұмысқа тұруға болатынын айттым. Ой, басқа шаруаларың жоқ сияқты. Тағы да қайталап айтам. Оны ойыңнан шығар. Ну, девочки, вы так ждали, вы его и получили. Что? Что? Свои собственные места в операционном зале. Ура! Наконец-то мы начнем работать по-настоящему интенсивно. Вперед за работу. Да уж, интенсивная работа. За весь день только одного клиента отпустила. Да что такое? Думала, хоть с людьми пообщаюсь. Думала, хоть что-то будет рассказать родителям. Алло, Аке? Я мен жұмыстам. Көзімді жиі-жиі жыплықтатып, жаттықтырып отырмын. Аке, қазір қолым бос емес. Кейінірек хабарласақшы. Что это было? Папа переживает, что я много времени провожу за компьютером. Говорит, чтобы я чаще моргала, чтобы глаза не испортить. Ой, да ерунда все это. Я разве тебе не говорила, что мой папа окулист? Вот это новость. Ну тогда все понятно.
Вечером приду домой, родители спросят, что делала весь день, я им скажу, что моркала. Жора. Қолың бос па? Не айтатын ол байланысты? Сен менің ең жақын әріптесім екеніңді, мысалы, талай айттың ғой айтшы. Қарыз береді деп үміттенбей қой. Неменеге қарыз бір деген десе қарыз. Тіпті деп ойлаймыз. Керісінше ақша тапқың келе ме? Әрине, қалай? Бәстігім. 1000 теңгеге. Кезек бойынша келесі клиент сенің үстеліңе келеді. Сағын кесеш. Бар ма 1000 теңге? Бар. Қой. Қатыр. Көрейік. Соншалықты не болды? Не болды сығалай? Тура жұмыс үстінде ақша тігіп ойнап отыр. А бәрі-бір клиенттер жоқ, не істейді? Бәрі-бір олай істеуге болмайды. Семинар, тренингтердің конспектілерін қайталасын. Тәжірибе алмасып, азаматтық кодекс тоқсын. Алналары не? Жанна Таймади қызы. Сіздің жұмыс істеу әдісіңізді білем. Дегенмен, бізде онсыз да қызметкерлер жетіспейді. Олай демеңіз. Мына жігіттердің орнына қызығушылық танытып жүрген жігіттер баршылық. Байқаймын, сіз жақсы дайындалып келгенсіз. Осы орынға лайықты адамды қызылмен белгіледім. А неге дәл осы адам? Өйткені оның жауаптары нақты. Міне оның түйіндемесі? Оның түйіндемесі мені қатты таңғалдырды. Біздің саламыздан тәжірибесі де жоқ екен. Есесіне ықыласы мен ынтасы зор. Оны мінезінен көруге болады. Дүниедегі ең адал шыншыл адам. Мынауыңыз сайқымазақ қой? Сайқымазақ ана екеуі. Олардың тұсындағы қызылшам жиі жанады. Олар менің қара түсіме әлде қашан іліккен. Осы кандидатураны қарауыңызды талап етемін. Жарай, Жаннатай, бірақ есіңізде болсын. Мына жігіт үшін сіз толық жауаптысыз. Келістік пе? Келістік. Жолың болды. Күл-күл, көреміз әлі. Бар-бар, жұмысты. Сәлеметсіз бе? Бе, тыңдап тұрмысын. Арман Ильясов? Я мемін. Мен сізді қайдан көрдім? Сіз мені осыдан екі күн бұрын көрдіңіз. Мен шабадан балық шөйіміз. Қақталған балық. Иә. Шынында да сіз шыншыл адам екенсіз. Басқа біреу болса өтірік айтатын еді. Мен сіздің... Кез келген сұрағыңызға жауап беруге дайымын. Жұмысқа дәл қазір кірісесіз ба? Әрине. Қуана-қуана.